окучылар мектепте нерсе ошой. Макарон котлет белән ашадым. Хэм сок ошадым. Мектеп ошханелары контрольға олына. Кысадагы картадағы оқша қоя кеткен. Түбән камада машинниклықның яңа түрі барлыққа келген. Красный ключны яңарыш күте. Ял иту зонасын езме фонтанда бизейшек. Аның диаметры 60, бейіклігі 50 метр болашақ. Ял иту зонасында нинде түзіклендіру үшләрі планнаштырыла. НТР каналы өз эшчәнлегендә дәвам итә. Сез яңалыклар тапшыруын карыйсыз. Студиядә Гөлия Нигматуллина. Хәерле кич. Мәктәп ашханәләре контрольга алыначак. Балтач районында булган күңелсез хәлдән соң шундый карар кабул ителә. Кече Лызы авылындагы урта мәктәптә 30 укучы үзен начар хис итеп, аларда агулану билгеләре ачыклана. Шуңа да хәзер балаларны тукландыру белән бәйле канун һәм кагыйдәләрнең үтәлеше тикшерелә. Бүген 35-ші лицей оқушылары түшкі ашта котлет білен тұқмаш ашап соп ішелер. Шулай пішікші Фәйрүзе ханымға 800-ге яқын котлет ясарға тұры келе. Пішіргенде көтәрінкі көңіл білен ішлерге шул вақытта ризық дәмлі болады ханым. Итні апкелелері күнде ашсудан котлетті қызым ясым. Итні үшінде башта сезіміз алып шығарамын. Айым банда масыға үйет менім бәрәңгі бара, суған бара. Түп бейені оқушылар берем. Әйтірге керек, аш менюлары 2 отнаға бір өзгеріп тұра. Бейлерге келгенде, башланғы сыныфларда оқушылар күніне 30, юғары класслар 35 сум төлейм. Мен бүгін макарон котлет білен ашадым. Хәм сок ашадым. Тәмлі пішілеріміз талуында? Әйе, бик тәмлі пішілері. Бұл пішкілерін қатты ираталар, бұл ұшқыларын ираталар енді. Ашылар, сырылар. Болған шейіні яраталар мұна. Дағырлы енді мәрі бік риза болып башар кетелер, рахметлерін әйтелер. Құтышыларымызда барсы да ризалар мұны. Балаларының неше тұқлануы білен отаналарда қызықсына. Тек шырыны тіркеу бойынша ашқанада айрым дәфтерді болдырылған. Безусловно, работают такие же люди, которые могут допустить ошибку и пересолить, недоперчить и так далее, вот, что-то не доварить. Поэтому мы выходим, приходят родители, делают замечания, вместе садимся за стол, значит, обсуждаем, как можно улучшить. Благодарны родителям, которые очень активно принимают участие в родительском брокераже. В каждой школе у нас он на сегодняшний день организован. Түбән Камада мәктәптә балалар агулану ишрагы берничә ел элек 34-нче лицейда теркәлә. Ул вакытта хастаханәгә 8 укучы эләге. Сәбәбе иртәнге ашка бирелгән казылык та була. Эш судка кадәр барып җитә. Нәтиҗәдә лицей җитәкчелегенә штраф билгеләнә. Шуннан соң башка мәктәпләрдә дә тикшерүләр үткәрелә. Бәхеткә башка күңелсез ишраклар теркәлми. Узған кешіні студентлар урама адресі бойынша орнашқан МТС офисы тересіндегі юлны ябалар. Шохетлер сөзлеріне қорағанда, береді кинологлар хан полиция қызметкерлері ішлі. Түбән камылар әлігі вақиға турында интернет шілтерінде фикір олышалар. Көплер береді бомбы қойылған дейм. Нәтижеде бірнеңге шортлатқыш та ошықланмен. Таушылар аккумулятордан келген бола. Сақ болығыз, Түбән Камада машинниклықның яңа түрі барлыққа келіп, оның құрбанлары да пайда болған. Пластик карталары қолында бола тұрып, кішілерінің оқшалары юғала башлай. Зиян көрушілерінің барысы да соңғы тапқыр Якір сәуде үзәгінде орнашқан кофе с тобой кафесінде болған. Соңырақ ашықланғанша, онда оқша алу жайланмасы орнаштырылған бола. Красный ключ бистәсіндәгі ел иту зонасын яңару көте сусақлау зоналары елі деп иғлан етілген 2016 елда оны цикліндіре башлайшақлар. Ишлер түзіліш хам архитектур идересі башлығы Фирдәуіз Ханов проекты бойынша башқарылашақ. Түзікләндіру үшләрі изгі шишмәдән алып пионер көліне қадар болған мейданда башқарылашақ. Алар 4 этаптан тұрашақ. Мұның үшін Түбән Камыға республика бюджетінан 100 миллион сум оқша бөліні берілген. Ел иту зонысы проекты авторы Фирдәуіз Ханов. Камы бойында ешәсек тә, шәріміздің есімі Түбән Камы деп аталса да, камы өзі біздің шәрден жырақ. Шоңа көрі қолық мұнда келді, әм келі әшекті. Шоңа шушы проблемы нашы шәресін, шушы пасылықтағы бүтін жерлеріні
бүтін жолларын, бүтін газонларын штартып, біз енді мұнда тулайымша жол зонасы түзірге тиішпіз. Красный ключке илтуши юлны кеңейтешекләр, аның кырыларын матур итеп безәешекләр, үзенчәлекле скамиялар, яқтыртқышлар урнаштырашаклар. Бередә урын алачак яңа кафе, кибетләр бер стилдә булачак. Бүгін күндә бу әйберләрне бу қалдыру ярамый. Алар инде искерде. Архитектурасы да жоқ. Халык белән эшләүдә монда икенче төрле шуңа күрә буларны алып, монда чистартып, башка үзебезчә уйлаган әйберләрне үстерү кирәк булачак. Ял итү зонасын йөзмә фонтан да бизәячәк. Аның диаметры 60, биеклеге 50 метр булачак. Чагыштыру өчен 50 метр ул 9 катлы йорттан да бигрәк дигән сүз. Проекта Түбән Камалар һәм шәһәребез кунакларының күңеленә хуш килерлек әйберләр күп. Кечкенә култыкның булуы да узып баручы теплоходларга туктап ял итергә мөмкинлек бирәчәк. Төзү эшләре корлар эреп беткәнче башланачак. Рушния Сибатова, Ренат Харасов, НТР яңалыклары. Грипка әзер булып тұрығыз. Табиблар белдіруінші ауру, қолтырану, баш ауыртуы, сүйе һәм мускуларсызлау, хәлсізлік, температураның тез көтерілу білен башлана. Соңынан құры ютел, тұмау түші, томақ түбі қызарып шыға. Грипны неші кесетірге һәм ауру башланса нишлерге? Бұл хақта бірінші поликлиниканың медицина профилактика табибы Мәуліде Нұрмұхаммәтова сөйлер. Мәуліде Ахматовна, хайырлы кеш. Хайырлы кешләр. Білгені біше, қышқа күру білен Түбән Камада солқын тип ауырышылар соң арта. Хазір Түбән Камада әлі күлкеді қалар нешек? Хазіргі вақытта біздің шәхәрді бәғітке қошы бір грип шырағыда тіркелмеген, бір ауырышы да йоқ. Ойырвы білен ауырышылар шушы күнге 632 шырақ, шуларының 462-сі 0 ештен башлап 14 ешке қадарғы балалар. Грип ауыруы ол хауа, тамшы хәм хауа тузан юллары белән йоғатырған ауыру. Ауыру күші сүйләшкенде, йөткіргенде, түшкіргенде вирус ауыру күшіден бик бірнеше метр ерақлыққа тарала. Һәм башқа кішілер аның білән шуңа күрә бөлмеде де, башқа жерлерде де зарарланырға мүмкіндер. Һәм шәхси қолдану әйберләр арқылы да, табақ сауытлар арқылы да, балалар ойыншықлары арқылы да йоғарға мүмкін. Еш кекиімдер арқылы да йоғарға мүмкін. Грипның белгілері нинди соң? Грип ол бик тез башлана, бірнеше сағат ішінде кішінің тән температурасы 38-39 градусқа хәтле көтерілә, кіші туңа, яғни лихорадка барлыққа килә. Аның буынларында, мускулларында ауырулар барлыққа килә, бигрәк тә нык баш ауырта, күз алмалары ауырта, кішінің күз яшләр аға бұрыннан, бұрыннары тығыла, көп ұшырақлада бұрыннан бөліні болмай. Шынасы екінші күні тамақ түбі тұрны башылай. Ондан соң құры ютел барлыққа келе. Көкірек сүйі артында ұрту, бар астында ұрту барлыққа келе. Кіші хәлсізлене, ұйқысызлана. Бұл хәл 4-5 күн бола. Шуннан соң грипның үзегіне түгел, грипның кетіріп шығара тұрған осложнениелер яки бик күшлі бола. Сұлыш юлларында бронхит, бронхиал астма, пневмония барқа келерге мүмкін. Өлім шырақларының көбісі шушы пневмония арқасында бола. Йүректі де қатлауланулар барлыққа келе осложнениелер. Анда миокардит, перикардит, эндокардит болырға мүмкін, нерв системасында барлыққа келе қатлауланулар, менингит, энцефалит, радикулитлар барлыққа келерге мүмкін. Аннан соң бұрын тамақ түбі, құлақ аурулары күшейе барлыққа келерге мүмкін. Олар синусит, атит, гайморит, трахит, міне шундай аурулар барлыққа келе, бүйірлер зарарланырға мүмкін. Мүмкін. Анарысын организмда болған хроник аурулар күшейерге мүмкін грип вақытында. Гриптан үй шартларында ғына дауланып бола ма? Әгер де грипның бірінші белгілері болу білен, кіші орын үстіне ятырға тиеш, орынға ятырға тиеш. Хәм табипқа мүрежағат итерге тиеш. Мүмкіншілік болғанша ауыры күшіні айырым бөлмеге, орнаштырға керек. Аның бөлмесін ер жиллетірге,
2-3 тапкыр күнене дымлы жиыштыру үткәргә кирәк. Аны караучы кеше 4 катлы марлдан тегелгән маска битлек киеп йөрергә тиеш. Кешенең кулланган куллаулыкларын, башка нәрсәне салфеткаларын сабын белән юып үтүкләргә тиеш. Бөтен үзенең караучы кеше һәр вакыт кулын сабын белән юып торырга тиеш. Менә шундый чаралар күрергә кирәк. Мәүлид Әхмәтовна, эштәлекле әңгәмәгез һәм киңәшләрегез өчен бик зур рәхмәт. Без сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр сау булашабыз. Шәһәрдәшләребезгә саулык, сәламәтлек телим. Барлык медицина хезмәткәрләре исеменнән авырмагыз, гриптан сакланыгыз һәм беренче билгеләре булу белән табибка мөрәҗәгать итегез. Рәхмәт бик зур. Үзегезгә рәхмәт, чакыруыгызга. Сау болыгыз. Сау болыгыз. Бүгінгі әмінашылар, мен Гүлия Нигматуллина сіздің білен келесі шырашылары қадар сау болашам. Бұршыған сұрауларығыз, қызықлы темларығыз болса, яңалықлар қызметіне шалтыратығыз. Телефоныңыз 40 07 70 41 13 13. Қайырлы кешілер сізге. Егер мы бренчи гинваркне, ойнык яктырса, тизден солкыннар башлана дихолык сынамышлары. Бу күнне синоптиклар безге күндіз 7, түнле 10 градусқа кадар суык вәгдәли. Атмосфера басымы 749 миллиметр. Жел күньяк күнбатыштан секундына 7 метрға кадар. Оны шоғыштырмашы дымлылығы 80%. We'll be right back.